Қазақстанның дипломатиялық қызметіне 25 жыл айтулы күнге орай бүгін Астанада ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Тәуелсіздікті алған тұста Қазақстанның шетелде бірде-бір дипломатиялық өкілдігі болмаған. Сыртқы саяси қызметпен айналысатын мамандар да тапшы еді. Ширек ғасырда Қазақстан әлемдік сахнада өз орны бар мемлекетке айналды, дейді сыртқы істер министрі. Қайрат Әбдірахмановтың айтуынша, елбасының бастамалары халықаралық ұйымдар тарапынан қолдау тауып келеді. Президенттің қатысуымен бүгінде Шанхай ынтымақтастық ұйымы, Еуразиялық экономикалық қауымдастық, Азиядағы өзара ықпалдастық және сенім шаралары жөніндегі кеңес құрылды. Өзінің ғасырлар тоғысында деген еңбегінде біздің президентіміз сол ең алғашқы кезеңдегі жағдайды былай деп сипаттады. Бұл мәселені жан-жақты қарастыру керек болатын. Ал біздің сыртқы саяси қызметтегі дәстүріміз жұтан еді. Елбасының стратегиялық пайымы еліміздің әлемдік аренадағы қазіргі келбетін анықтап берді. Біздің сындарлы да бейбіт сүйгіш сыртқы саясатымыз бен көреген халықаралық бастамаларымыз дүниежүзілік қауымдастық тарапынан кең танылды. Қазақстан жауапты әрі тұрақты әлем мемлекеттерінің қатарына нық қосылды. Сыртқы саяси координаттар жүйесінде өзінің беделді де лайықты орнын таба алды. Сондай-ақ конференцияда мынадай бір қызықты мәлімет айтылды. Халықаралық экспо көрмесіне жұма күні, яғни ертең таңертең 500 000 мейман келеді деп күтілуде, деді. Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясының басшысы Ахметжан Есімовтің айтуынша, бұл экспоға осы уақытқа дейін келеді деп болжанған қонақтардың көрсеткішінен де асып түсті. Көрме 10 қыркүйекке дейін жалғасады, оған 100-ден астам ел қатысуда.